Assalamu alaikum. Bugun bizde Aidos Hamitulu degen student. Agrani Universitetin 3-cu curs studenti. 2 ayda 2,5 milyon tabıs. Jane azdan bastaganda 20-30-40 min 50 minin arasından bastap netijege chiqqandar. Bugun bizde erkin taqırıptagı suraq jawap. Aidos, hoş geldin. Hoş gördük. Tender salasında burun aynalısıpsın. Negizgi енді нәтиже көрсетпей бізге келгеннен кейін нәтиже көрсетіп жатсың. Бұның негізгі себебі бар ма? Қыр-сыры өзің алған және бізде жүрген Мұнбатыр орталығы бар. Сол Мұнбатыр ортаның негізгі мүшесісің. Қай жер әсер етті табысқа шығуыңа не себеп болды негізгі? Енді сол жердің атмосферасы, біріншіден Мұнбатырдың адамдардың бір-біріне көмектесуі, қолдауы, былай түсінбеген жерінде айтып жіберу деген сияқты бір-біріне мотивация беру. Ше ортаның маңыздылығы. Иә, ортаның маңыздылығы бірінші. Ал екіншіден сіздердің құрып берген стратегияларыңыз айтқан қалай дұрыс әрекет ету керектігі. Қандай салаларға кіріп жүрсің? Негізі басымдан строй материалдарға. Құрылыс саласы. Құрылыс саласы. Енді бұл бірінші себеп біз көбінесе айтамыз жүйе. Енді көп адамдардың нарыққа кіре алмау себебі де осы жүйе болмаудан. Және Айдос айтып отыр негізгі стратегия деп. Осы стратегияны дұрыс білген адам кез келген салада өз орнын таба алады да. Енді болашаққа деген жоспарың қалай құрып жатсың, осы 21-ге қандай қадамдар алып жатсың? Енді алға қалса 21-ші жылы бір 20 миллион теңгеге дейін таза табысқа жетем деген ойым бар өзім мақсатым. Енді табыста көзің жетті. Енді еселеу ғой, еселеу. Самый главный өсіру. Көбейту. Өте жақсы. Енді тендер саласы былай айтқанда бір шекарасы жоқ қой? Жоқ. Потолок тіреліп қала алмайсың. Жоқ, ондай жоқ. Не себеп бар енді? Жасай алмаудың, кей адамдар жасай алмай жатады. Осыны алдында жасай алмады. Енді негізгі себеп былай. Жалғыз бастағанда қандай бір себеп бар жасай алмай қалудың? Енді жалғыз бастағанда жаңағыдай көмек жоқ, қолдау жоқ деген секілді бір қорқыныш себебі. Да, қорқыныш та болуы мүмкін, әрине ол да бар. Жаңа өзіңіз айтып жатсыз, жүйелеу керек деген секілді. Жүйе, стратегия, дұрыс әрекет, дисциплина деген секілді. Бағыттың дұрыс болмауынан табысқа шыға алмау жатырмыз, да? Бағыттың дұрыс болмауынан. Мен сіздерге келгенше дейін бағыт дұрыс болған жоқ. Қалай дұрыс істейтін білген жоқпын, одан кейін осы жаққа келіп көзім ашты. Бір жерде сен оқыдың ғой, ол жерде енді былай ешқандай бір жүйе көрсетілмеді ме сонда? Көрсетілді, бірақ СНГ мен Китай болды ғой, үйрету. Ал олардан бізде жергілікті нарықта да мүмкін екенін көріп жатсың. Иә, бұл жергілікті нарықтың өзі. Да, ең бірінші қателік осы деп ойлаймын. Көп адамдар тендерге кіру үшін вот Қытаймен не болмаса Есенгімен ғана жұмыс істеу керек деп ойлайды да. Ресей жағы. Ресей жақтармен. Бірақ біздің өзіміздің жергілікті нарықта да жететін біз түсіндіргіміз келеді де. Онымен жұмыс істеу жолын білу керек. Енді мысалы 3-ші курс студент бұрындары опыт болды ма енді? Сатуда, саудада, басқа да бір бизнесте? Жоқ, мен тендермен бастадым. KFC-де жұмыс жасаған болатын мен 2018 жылы. Содан негізі хабарым жоқ болатын бизнестен болсын, тендерден болсын. Сосын с нуля кірдім. Солай үйрендім саудаға, жаңағы өзіңіз айтып отқан. Жақсы, ең маңызды қалай сүзгілеп дұрыс жүйелеуді үйрендің, да? Иә. Өте керемет, енді тендерде да ең маңызды осы деп ойлаймын. Негізгі кез келген адам кіре алатын орын тендер. Бірақ сыртынан бір-екі рет сипап өтіп кіре алмай қалып жататын себептер болады. Оның нақты бір былай айтқанда бірінші себебі осы Айдос көрсетіп тұр, қалай жасау керек екен. Өте қуаныштымын Айдос. Негізгі енді тендерде қандай салаларға кіргің келеді? Болашақта қандай салаларда мүмкіндік жетеді екен? Өзің ашып тексеріп жүрген салалардан. Негізі мен көбінесе құрылыс материалдарын зерттеген ұнатамын. Хабарым бар негізі сол жағынан. Бірақ енді конкурсқа да кіріп, жаңағы таныс емес тауарларға кіріп, зерттеп көргім келіп тұр. Қызмет түрлерінен қандай салаларға кіргім келеді? Мысалы, жұмыс бар. Құрылыс жұмыстары өзімен айтып кіргім келіп тұр. Негізі құрылыстың төңірегінде кеңейте берсе болады, иә? Иә. Өзің түсіндірсің, қалай өсіру керек екенін. Иә. Нені есептей алмайсың, нені санай алмайсың, соны өсіре алмайсың дейді. А сен есептеп үйрендің, санап үйрендің, енді өсіруді де үйреніп отырсың. Өте керемет, енді кез келген адам осы нәрсеге жүйелену деп аздан бастауды айтады да. Енді Айдостың ең бірінші табандылығы маған ұнағаны қайтпас қайсарлық мінезі. Өйткені нәтижеге дейін
таканса баруга турат да. Өзүм көргөнүм аягына дейин апарууга тырысат. Кез келген нерсени аягына дейин апарып, сону орундауга тырысат. Осындай кабилет болгон кезде кез келген адам кыра алат деп ойлойм. Өткөнү басында натыйжа чыкпады, бирок бул жердеги цифрды көрдү, сенди. И ар жагына бир нерсе чыгаруу керек экен билип тур, табандылык. Энди жүйөлөнүүдү гана кеп бизден үйрөндү, ар кырты кирип кете алды. Өткөнү билүү маанызды эмес. Кез келген адам калай жасау керек экен билет, калай катышуу керек экен деп билет. Бирок аны жүйөлөп ишке кирүү жолдорун билмей жататындар көп. Айдос, енді Мың Батырдың негізгі мүшесісің. Мың Батырда қандай орын алып отырсың? Көмегіңді қалай беріп жатсың? Негізгі стратегиясын өзің айтып берші Мың Батырдың енді. Біз енді айтып жүрміз, таныстырып жүрміз. Өз аузынан Мың Батыр деген не? Сен үшін кім олар? Мың Батыр біріншіден ол даму орталығы, тендер саласын, тек қана тендер саласында жүрген адамдар. Бір ортаға жиналған жер тендер саласында. Ол жерден бір-біріне мотивация беріп, қолдау беріп, жаңағыдай түсінбеген жерін айтып дегендей, даму орталығы деп айтып жатсыз ғой жаңа өзіңіз. Сол арқылы адамдар бір-біріне көмектесіп, тез дамитын жер деп айтатын едім Мың Батыр орталығын. Жоқ, қарап отырсаң, Мың Батырға келгендердің барлығы нәтижеге шығуда, иә? 100% деп айтуға болады. Оның негізгі себебі осы орта ғана ғой, сонда. Иә, орта. Осы нәрсені мен тағы да шындағым келеді. Кез келген адамның қасында қоршап тұрған ортасы болса, ол өседі. Өйткені қасындағылар табыс тауып жүрсе, ол табыс таппай кетпеуі мүмкін емес. Сол үшін біз Қазақстанның 17 қаласынан осы Мың Батыр орталығын ашып жатырмыз. Бұл жерге келген адам міндетті түрде айына енді миллион теңге проблема емес деп ойлаймын. Оны табу керек. Қазақстанның кез келген азаматы, 18-ге толған азамат, ол миллион теңге табуға тиісті, міндетті ол. Жақсы, Айдос, өте керемет. Бұл қысқа әрі нұсқа сұрақ жауаптың ішінде енді өзіңнен сұрақ алғаным қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Біздің компанияға осы жылға 21-ге не тілеп өтесің енді қысқаша? Енді ары қарай даму, өсу және де Қазақстанның барлық қалаларынан жаңағыдай өзіңіз айтқандай Мың Батыр орталықтарын ашуларыңызға тілектеспін. Аха. Сол айтарым деген. Барлығына көмектесуге дайынсың ба сұраған адамдарға? Иә. Біздің негізгі жаңағы жүйенде айтпай кеттім. Біздікі біріміз бәріміз үшін, бәріміз біріміз. И яғни көмектесу, өзіңнен көп беру. Сол үшін біз кез келген уақытта көмек беруге дайын болу керекпіз. Біз Мың Батыр дегеніміз ол қасындағы командасына, қоршаған ортасына көмектесуге дайын болу керек. Ол қаржылай ғана емес, ол моральды тұрғыда және психологиялық көмек болсын. Әр адамға бір себебі шетінен көрініп тұрады. Сол үшін сырттан қарағанда мүмкіндіктерді біз басқаша көреміз. Барлықтарыңызға сәттілік. Мың Батырдан сізді де көргіміз келеді. Сіздің де қолыңыздан келеді.